Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Қарлығаштан пәтер алып қанаттанды. Қарасайлық 16 көпбалалы отбасы нұрлы жер бағдарламасы аясында баспаналы болды. Түнмен ұйықтамай, ішімізді айтсақ толғанып, әйтер мана Аллаға шүкір деп отырмыз. Жарты ғасыр өткенде жаңаланды. Талдықорған су тазарту жүйелерінде гидроизоляция жұмыстары жүріп жатыр. Өз кранымыз бар, және сорғыларды өзіміз ауыстырамыз. Көлігінен көк түтін будақтатқандарға әзірге ескерту жасап жатыр. Ар жағы айыппұл, аймақта таза ауа акциясы басталды. Хаттама толтырамыз, 134 жылақты. Бірінші тармағымен ескерту ретінде. Қазақстанда шетелдік компаниялардың қатысуымен жаңа инвестициялық жобалар жүзеге асады. Бағыттарымен жұмыстың іске асуы тікелей үкімет басшысының бақылауында болмақ. Бұл туралы Қазақстан Республикасы премьер-министрі Асқар Маминнің төрағалығымен өткен селекторлық жиында мәлім болды. Онлайн басқосуда республика деңгейінде ұсынылған тың жобалар жұмысы талқыланды. Әрбір инвестициялық жоба бірінші кезекте жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік береді. Осы орайда әрбір шетелдік компаниялармен қарастырылып отырған жобаларға жан-жақты қарау жайы айтылды. Мемлекеттік және жекеменшік серіктестік мәселелері де қарастырылды. Бүгінгі үкімет отырысында қарастырылған жобалардың ішінде үш тың жоба Алматы облысы аумағында іске асуы тиіс деп жоспарланып отыр. Бірі Ұлыбританиялық United Green компаниясымен бірлесіп салынатын 10 мың бас малға арналған сүтті тауарлы ферма. Бұл жобаға тартылған инвестиция 185 миллион ақш доллар шамасында. Тағы бірі әйгілі Tyson Food компаниясының ет өңдеу комбинатының құрылысы. Бұл нысанның жобалық құны 400 миллион доллар. Новые проекты хорошие. Облыста инвестиция тарту мақсатында тиісті инвесторлармен келісім жасап, жаңа жобаларды қолға алу қажет. Сондықтан тың жобаларды дайындауды тапсырамын. Жиынды қорытындыланған облыс әкімі тиісті сала басшыларына міндеттер жүктеді. Өңірдің инвестициялық әлеуетін зор екенін айтып, алдағы уақытта жаңа жобаларды жүзеге асыру қажет деді. Қарасайлық тұрғындар қоныс тойын тойлады. Бүгін Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында 16 көпбалалы отбасы баспаналы болып, шаттыққа бөленді. Бұл Қаскелеңдегі Қарлығаш ықшам ауданы. Көпқабатты еңселі тұрғын үйдің алдына жиналған тұрғындардың жүздерінен тек қуаныштың лебесіп тұр. Себебі көптен күткен армандары орындалды. Аудан әкімі осы көпқабатты тұрғын үйден 8 отбасына баспана кілтін табыс етті. Жалдамалы пәтер бағдарлама талабына сай қос бөлмелі. Айына небәрі 10 мың теңгеге жетпейтін коммуналдық төлемін төлеп алаңсыз тұра береді. Өз шаңырағына бас соғып, бала шағасымен мәре сәре қуанышқа бөленген көп балалы аналардың бірі Лаура Әуелбекова. Осы күнді зарыға күткен қартанасы да қуаныштан көз жасына ерік берді. Ел ағаларына алғысын жаудырды. Бес бала шағамен оңай емес квартирада жүру. Квартирада жүріп, енді Құдай қаласа өзіміздің үйіміз түнмен ұйықтамай, ішімізді айтсақ толғанып, әйтер мана Аллаға шүкір деп отырмыз. Қазақ елі осында үйге жете берсін. Аллаға мында бір шүкір дейміз. Осылар біздің болашағымыз ғой. Осы сіздердің жолдарын бере берсін дейміз. Президентімізге, облыс әкімімізге өте көп рахмет айтамыз. Биыл Қарасай ауданына Нұрлы жер бағдарламасы аясында жалдамалы пәтер сатып алуға 619 миллион теңге бөлінген. Оған аудан әкімдігі жалпы 53 баспана сатып алу жұмыстарын әлі де жүргізіп жатыр. Ал аталмыш 16 үйдің жартысы Қарлығаштан берілсе, қалған алтауы оңтүстік ықшам ауданынан табыс етілді. Тағы екеуі Жамбыл және Шамалған елді мекендерінде. Жалпы жыл соңына дейін тағы 300 баспананың кілтін табыстау жоспарда. Қазір осы Қарлығаштан ауданында екі үйдің құрылысы аяқталып тұр. Ол мемлекеттің қаржысына салынған. Біреуі 50 пәтерлік, екіншісі 40 пәтерлік. Оны да осы жақын айларда, жақын күндерде табыс етеміз. Өмірзақ ықшам ауданы бар. Сол жерде де биыл салынып жатқан үйлер бар. Ол жерде жаңағы жеке коттедждер дейміз. Ондай біз биылдың өзінде 200 пәтерді іске қосып, сонда осы бағдарлама бойынша тарататын боламыз. Атап өтерлігі алып мегаполиспен іргелес Қарасай ауданының халқы жыл санап өсіп келеді. Бүгінде ауданда түрлі санат бойынша үй кезегінде тұрғандар саны 5000-нан асады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы.
Жарты ғасырда бірінші рет Талдықорғандағы су тазарту қондырғысында гидрооқшаулау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жоба инвестициялық бағдарлама аясында жүзеге асырылып отыр. Жетісу су құбыры мамандары тозығы жеткен жабдықтарды ауыстырып, су жеткізу желілерін қайта өңдеуді көздеп отыр. Бұл жұмыстар бағдарламадағы басты жоба ретінде қарастырылған. Биыл осы іске инвестиция есебінен келген қаржы көлемі 54,5 миллион теңгені құрайды. Делаем сами наблюдение за сетями. Біз қаладағы су құбырларын үнемі өз бақылауымызда ұстаймыз. Сиқымы көшесінің бойында орналасқан кәрі жүйесіне әр апта сайын авариялық жұмыс жүргіздік. Өйткені құбыры тозған, жарамсыз. Алдымен осы 278 метр болатын құбырды ауыстырдық. Ақажан көшесі мен Еркін ауылында 207 метрлік су жеткізу құрылғысын салдық. Қазір жөндеу жұмыстары Төлебаев пен Абылайхан көшелерінде жүргізіліп жатыр. Инвестициялық бағдарламаны жүзеге асыру барысында су тазарту қондырғыларында жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Қазір бетон құрылымдарын қалпына келтіру ісі аяқталып қалды. Специальный материал для обработки швов. Бұл статикалық тігістерді өңдеуге арналған материал. Ол пенекрит, пенитрон және кронштейнмен жабылған. Яғни бұл су өткізбеу үшін арнайы жасалған зат. Сонымен қатар тазартылған суды дренаж жүйесіне ағызып, жіберетін сорғылар мен шылам төсеніштеріне флокулянтты сұйылту және тарату жүйесі дайындалып жатыр. Су тазарту қондырғысының көлемі шамамен 2,5 шаршы шақырымды құрайды. Мамандар флокулянтты сұйылту жүйесі енгізілген кезде су тазарту тиімділігі едәуір артады деген сенімде. Бұл жақын маңдағы тұрғын үйлерді жағымсыз иістен құтқарады. Биыл 1300 метрге созылған кәрі жүйесіне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қаладағы су қабылдайтын екі нысанда жалпы құны 2 миллион теңгені құрайтын үш терең сорап ауыстырылды. Жаңа жабдықтың өнімділігі мен қуаттылығы алдыңғыдан әлдеқайда озық дейді мамандар. У нас свой автокран есть. Өз кранымыз бар, және сорғыларды өзіміз ауыстырамыз. Инвестициялық бағдарлама шеңберінде бірқатар ескі құрылғыларды алып тастап, орнына жаңасын қойдық. Су тазарту құрылымдарын қайта жаңартып, кәрі жүйесіне жаңа технологияларды енгізу жұмыстары қазан айында аяқталады. Игілігін ел көреді. Жарқын Нұрланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Бүгін Талдықорғанда 10 отбасыға азық-түлік таратылды. Қайырымдылық шара отбасы күніне орай ұйымдастырылды. Еске салайық, 42 айының 2-ші жексенбісі Қазақстан бойынша отбасы күні. Атаулы көмекті Талдықорған қалалық жастар ресурстық орталығы ұйымдастырды. Азық-түлік себетіне күнделікті қажет әлеуметтік маңызы бар өнімдер салынған. Мәселен, ұн, қант, макарон сындылар. Игі іске қала бойынша 100-ден астам ерікті тартылған. Қайырымдылыққа атсалысып жүргендердің дені де жастар, демеушілерді де өздері іздейді. Орталық белсенділері қала бойынша 18 отбасының жағдайын үнемі бақылап, көмек көрсетіп отырады. Еріктілер фронт офисында арнайы осындай әлеуметтік жағдай өте төмен, жалғыз басты мүмкіндік шектеулі жандар бар. Сол кісілерге біз арнайы айына бір, екі айда бір міндетті түрде көмегін беріп, үйін жинап, шаруашына көмектесіп тұрамыз еріктілер. Осы пандемия кезінде осы елдің жағдайын көре тұра көптеген жастар осы еріктілік бағытқа бет бұрып, осы биылғы жылы еріктілер жылына байланысты көптеген жастар еріктілікке бет бұрып, біздің жастар орталығына келіп, өздерінің өтініштерін жазып, бізге атсалысып көмектесуде. Облыстағы көпбалалы және толық емес отбасынан шыққан 500 балаға ноутбук сыйға берілді. Игілікті іске Салиқалы ұрпақ қоғамдық қоры жаршы болды. Ұстаздар қауымы оқушылар үшін электрондық құрылғының аса қажет екенін айтады. Әсіресе қашықтықтан оқыту кезеңіндегі үлкен көмек дейді. Аталған құрылғының 200 данасы талдықорғандық оқушыларға беріледі. Қалғаны аудандар мен ауыл оқушыларына жөнелтіледі. Жалпы Салиқалы ұрпақ қоры республика көлемінде үнемі қайырымдылық шараларын өткізіп тұрады. Олар мешіттер салып, мұқтаж жандарға қаржылай көмек көрсетеді. Сондай-ақ жағдайы төмен отбасыларды да азық-түлікпен қамтамасыз етеді. Болат Назарбаевтың Салиқалы ұрпақ қоғамдық қоры биылғы мынау пандемияда пандемияның кесірінен болып отқан онлайн сабақ оқу жүйесіне қалыс қалмай мұқтаж отбасыларға Алматы және Алматы облысына 1000 ноутбук таратып отыр. Айта кетерлік жай, осы біз таратып отқан ноутбуктер бұл қайтарымсыз, яғни біз береміз, сол семьяда, сол отбасыда ол ноутбуктер қалады, қайтып қайтарылмайды. Әрбір ноутбук
өзінің жаңағы мышкасы бар, беспроводной, және коврігі бар, сонымен жабдықталған. Номер 17-ші орта мектепте оқимын, 8-ші сыныпта оқимын. Ең алғашқы мына Салиқалы ұрпақ деген қорына үлкен алғысымды айтқым келеді. Себебі олардың арқасында мына біз ертең үлкен жетістіктерге жетіп, үлкен бір жетістіктерге жетсек, осы кісілердің арқасында кейін мақтанатын боламыз. Көмек қажет балаларға қол ұшын созады. Осы кісілерге рахмет айтқым келеді. Сингапур ғалымдары коронавирустың белгілерін анықтайтын маска ойлап тапты. Ал бразилиялық серферші 22,5 метрлік толқынды бағындырды. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Францияда бір күнде 10 мың адам коронавирус шықтырды. Жергілікті билік өлім жетім көрсеткіші қайта өскеніне алаңдаулы. Ел президенті тұрғындарды санитарлық нормаларды сақтауға шақырып отыр. Вирустың эволюциясына бейімделе отырып, індеттің таралмауы үшін қолдан келгеннің бәрін жасауымыз керек. Үнемі арақашықтықты сақтап, дағдыларымызды өзгертуге тура келеді. Санитарлық талаптарды сақтауды балаларымызға да үйретуіміз керек, дейді ел президенті. Бразилиялық серферші 22,5 метрлік толқынды бағындырды. Бұл Майя Гайберилдің екінші дүниежүзілік рекорды. Бұл рекордқа спортшы Португалия жағалауында қол жеткізді. 2013 жылы ауыр жарақат алған Майя спортқа қайта оралды. Алға қойған тағы да биік межелері бар. Сингапур ғалымдары коронавирустың белгілерін анықтайтын маска ойлап тапты. Бағасы 36 доллар, көптеп өндірілсе 14,6 долларға дейін төмендеуі мүмкін, дейді мамандар. Бетпердеге дене қызуын, қысым мен пульсті нақтылайтын датчиктер орнатылған. Сенсордағы мәліметтер әр жарты сағат сайын жаңарып тұрады. Ақпарат тікелей ұялы телефондағы арнайы қосымшаға жіберіледі. Бұл дәрігерлер үшін өте ыңғайлы функция. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Мадина Несіпбек, Жетісу телеарнасы. Жол жөндеуге бөлінген қаржыны жымқырғандар бостандықта жүр. Олар мемлекеттік бюджеттен 14 миллион теңге ұрлаған. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы шеңберінде бөлінген қаражатқа Заречный ауылдық округінің жолдарын жөндеу өту керек болатын. Қапшағай қаласының автомобиль жолдары және жолаушылар көлігі бөлімі мемлекеттік мекемесінің лауазымды тұлғалары орындалмаған жұмыстар актісіне қол қойған. Олар келісім шарттың нақты орындалмаған талаптары үшін ақша қаражатын аудару арқылы күдікке ілініп отыр. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу жалғасуда. Бөлінген мемлекеттік ақша қаражатын жымқыру дерегі бойынша күдіктеледі. Нәтижесінде олар 14 миллион теңге мемлекетке ірі мөлшерде залал келтірді. Олар жаңа кінәсін мойындауына байланысты қамауға алынған жоқ. Яғни қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Алматы облысында таза ауа акциясы басталды. Көлік түтінінің экологиялық зиянын анықтайтын рейдтік шараны облыстық экология департаменті мамандарымен жергілікті полиция қызметі бірлесіп жүргізуде. Олар экологиялық нормаға сай келмейтін автокөліктерді анықтап, иелеріне ескерту жасады. Ауаны түрлі қалдық шығаратын кәсіпорындар ғана емес, көліктер де көп ластайды. Жол полициясы қызметкерлері әсіресе жүк көліктері мен жолаушылар тасымалдайтын техникалардың экологиялық зияны орасан екендігін айтады. Жалпы мамандар түсірілім тобымен жүргізген бірер сағаттық рейд барысында 10-нан аса жүк көлігін тоқтатты, тексерді. Қатарында талапқа сай еместері де кезікті. Хаттама толтырамыз, 134 жоқ. Бірінші тармағымен ескерту ретінде. Міне, зиянды көк түтінді кезекті жүк көлігі анықталды. Бұл техника экологиялық стандарттар нормасына сай келмеді. Сондықтан мамандар темір тұлпар иесіне ескерту жасап, көлігін техникалық тексерістен өткізуге кеңес берді. Экологиялық зияндылығы техникалардың ескілігіне байланысты бізде көбіне шетелден әкелінген ескі көліктер қолданылады. Ұзақ жыл жүрілген машиналарды утилизация жасаған дұрыс. Немесе толыққанды техникалық жаңарту жұмыстарын уақытылы жүргізіп тұруға жет. Жалпы автокөліктердің экологиялық стандартқа сәйкестігі арнайы құрылғының көмегі арқылы тексеріледі. Әр көліктің құрастырылған жылына және өндіруші мемлекетіне байланысты анықталады. Шектік рұқсат етілген нормалар сәйкестігі қаралады. Рейдтік шара барысында негізгі мақсатымыз жалпы автокөлік құралдарының атмосфералық ауаға әсерін анықтау мақсатында жүргізіп жатыр. Рейдтік жұмыстар экология департаментінің
автотест және дымамер құрылғылар арқылы жүргізілуде. Бұл құрылғылар арқылы біз автокөл құралдарын қаншалықты бізге атмосфералық ауымызға қоршаған ортаға әсер етіп жатқанын анықтауға болады. Экологтар тексеріс жұмыстарын жыл соңына дейін жалғастырмақ. Заңға сәйкес, алғаш көлігінің көк түтін үшін ұсталғандарға тек ескерту беріледі. Ал бір жыл ішінде құқық бұзушылық қайталанған жағдайда 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Меруерт Қыдырбайқызы, Ерлан Азамбай, Жетісу телеарнасы. Жыл басынан көп қабатты үй терезелерінен 3 бала құлап кеткен. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 3 жағдайға аз болып тұр. Десе де бұл статистика көңіл көншітпейді. Сол себепті төтенше жағдайлар мамандары арнайы рейд өткізіп, тұрғындар мен балаларға ескерту жұмыстарын өткізіп жүр. Балаларының қауіпсіздігіне алаңдаған Шалқар Ақашев әр терезені темір тормен қоршаған. Балалар тынымсыз, қызық құмар болғандықтан осындай шешімге келген. Себебі ол отбасымен 8-ші қабатта тұрады. Екі кішкентай ұлы бар. Олардың аман саулығы басты мақсат екенін айтады. Біз бұны 8-ші қабатта тұрғандықтан балалардың болашағы үшін, алаңдаған үшін, 8-ші қабаттан терезеге құлап кетпеу үшін мынандай темір решетка орнатқанбыз. Бұл решетка 10 жастағы балаларға дейін шыдамды. Негізі қойған дұрыс. Сала қызметкерлері аулалардағы балаларға да сақтық ережелерін түсіндіріп жүр. Оларға терезе алдында ойнамау, ашық терезеге жақындамау керектігін айтты. Сонымен қатар қауіпсіздік ережелері жазылған парақтарын таратты. Падение детей из окон является основной причиной детского травматизма. Балалардың терезеден құлап кетуі олардың жарақаттануының негізгі себебі. Балалардың қызығушылығы басым. Сондықтан ашық қалған терезеден құлап кетуі мүмкін. Сондықтан біз пәтер иелері кооперативімен бірлесіп профилактикалық іс-шаралар өткізіп жүрміз. Көп қабатты үйлердің кіреберістеріне жадымалар ілінеді. Сондай-ақ адамдарға терезеден құлап кетпеу үшін қандай ережелерді сақтау керектігі туралы ұсыныстар түсіндіріледі. Тұрғындарға балаларды қараусыз қалдырмауды сұраймыз. Балалардың қауіпсіздігі үшін 10 сантиметрден артық ашылмайтын арнайы тор мен блокираторлар бар екенін айтқым келеді. Қазіргі таңда нарықта арнайы тор мен блокираторлар құны 3000-нан 10000 теңгеге дейін саудалануда. Әрине, әркім шамасына қарай алады, десе де баланың аман саулығы бірінші орында. Алмат Хамит, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Алматы облыстық МБЖСМ баскетбол кәсіпқой командасының ойыншылары 90%-ға өзгерді. Өңірлік клубты жаңадан келген жас жаттықтырушы Ернар Дуанаев баптайды. Олар биыл Қазақстан біріншілігінің жоғарғы лигасында жүлдегер атануды көздеп отыр. МБЖСМ баскетбол командасының дені ойынның спорттық түрлері бойынша. Облыстық мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің оқушылары. Олар былтыр ел біріншілігінің жоғары лигасында 4-ші орыннан көрінді. Биыл топтық сыннан сүрінбей өтіп, плей-офф кезеңінде ойнау жоспарланған. Сонымен қатар өздік үштіктен көріну басты мақсаты. Ұжым мүшелері жас болса да алаңда төселіп қалған. Көпшілігі еліміздің жастар құрамасының сапында ойнайды. Прошлого состава у нас остались два игрока только. Былтырғы ойнаған құрамнан 2 баскетболшы ғана қалды. Биыл негізінен жастарға үміт артамыз. Қазір дайындық Талдықорғанда өтіп жатыр. Келесі аптадан бастап текеледе оқу-жаттығу жиынымызды жалғастырамыз. Жаңа құрамда бойы биік ойыншылар аз. Сондықтан біз жарыс барысында шапшаң қимылдап, физикалық дайындықпен өткір шабуылдарға сенетін боламыз. Баскетболшылардың жаттығуы қазір жастар спорт сарайында өтіп жатыр. Спортшылар тактикалық жүйе құрып ойнап, техникалық шеберлігін шыңдау үстінде. Жақсы дайындық жеңіс кепілі екендігін барлығы түсінеді. Сондықтан жаттығуда аянбай тер төгеді. Оқу жату жиында жас балалар өздерін жақсы көрсетіп, осындай командаға ілінді десек те болады. Қазіргі біздің мақсатымыз осы сезонда үздік үштікке кіру. Сол себептен қазір жаттығу барысындамыз. Қазіргі тренировкалар ойдағыдай өтуде. Айта кетейік, ерлер арасында еліміздің 29-шы чемпионаты Қазан айының 20-сі күні басталады деп жоспарланған. Жарқын Нұрланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, айтар ақпаратымыз осы. Амандықта ауышайық. Сау болыңыздар.